Армысыз көрермен, тікелей эфирде сұхбат бағдарламасы студияда мен Қайрат Сәбетбекұлы. Елімізде 5-ші дүниежүзілік ойындарының басталуына 1,5 айдай уақыт қалды. Ол жерде ат спорт түрлері, ұлттық спорт түрлері, сонымен қатар этноауыл құрылып, сол жерде этномәдени көптеген іс-шаралар өтеді. Енді сол жердегі өтетін мәдени іс-шарада өз өнерін көрсететін басты әртістеріміздің бірі, мәдениет қайраткері, ерен еңбек үшін медалінің иегері, мультиаспапшы, композитор, орындаушы, фольклор зерттеушісі Еділ Хусайынов ағамыз бүгін студияда қонақта. Еділ аға, армысыз, студиямызға қош келдіңіз. Енді әңгімемізді бастамас бұрын бірден құттықтауға рұқсат етіңіз. Жақында ғана мынау Еуропа елінде шыққан «Бұлбұл заман» атты өзіңіздің дискіңіз шығыпты. Құтты болсын, көрермендеріңіз көбейе берсін. Бұл менің білуімше енді винил диск, иә? Иә, әрине, винил. Қай жерде шықты? Жалпы қанша композиция енді ішіне? Осы жөнінде айтты. Ішінде екі пластинкасы бар. Бұрынғыдай қара деп болды ғой, бәрі біледі. Соның ішінде 14 шығарма. Сондықтан онда рок, джаз, world music дейді, сондай музыкалар жазылған. Оны кәдімгі Ригада, кәдімгі соны шығар алған, Ригада, Латвияда, Европада шыққан кезінде. Тоны тыңдаңыздар. Тағы да құттықтаймыз. Енді мынау жағы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының басталуына 1,5 айдай уақыт қалды деп отырмыз ба? Ол жерде жағы этномәдени ауыл бой көтереді, ол жерде ұлттық аспаптарымыз көрсетіледі, және де сол ұлттық аспаптарда ойнайтын әртістеріміз келеді деген сияқты. Сол жерде өзіңіз де қатысасыз, ол жерде қандай шаралар өтеді сіздің қатысуыңызбен, осы жайында айтып берсеңіз. Енді мынау 9-шы қыркүйекте кәдімгі мен өзім жеке концертім болады. Сонда кәдімгі концерт көрсеткен кезде онда әртүрлі музыканы көруге болады, тыңдауға болады. Бір жағынан мысалы фольклорлы ансамбльмен, оны тағы да мынау духовой оркестрмен мысалы, және фольклор ансамбльмен, және диджеймен бірге. Өткен мен негізі осы өнерім негізі осы бұрын мысалы классикадан басталған кезде де фольклормен бастадым. Артынай алдынан әрені кішкентай кезінде Битлсті тыңдаған адамын, сондықтан әрені өзім кәдімгі профессионалды композитормын. Сондықтан әр түрлі музыканы жақсы көремді, орындайым, және осында кәдімгі әдей музыканы жазам дегендей. Демек, диджейменді араларыңызда бірлескен әуендерді тыңдауға болады? Иә. Сондықтан өте қызық концерт болады, келіңіздер 9-шы қыркүйекте. Еділ аға, енді сіздің жағы өзіңіз аспапта ойнағаныңыз бір төбе, одан кейін сіз шәкірт дайындаумен де айналысасыз. Шәкірттеріңіз бар. Енді сол шәкірттеріңіз жөнінде айтып берсеңіз, қазір қанша шәкіртіңіз бар, ол кісілер қатыса ма осы этноауылда мәдени іс-шараларға? Мен өзім енді негізінде Шабыт деген университетте жұмыс істеймін. Шәкірттерім де бар. Осы көбінесе Жетіген, Сыбызғы, Шаңқобы, Сасырнайшыларды дайындайын. Оның үстінен тағы да мен Қатонқарағайда, сонда музыкалық кәдімгі мектеп бар, сонда біраз шәкірттерім бар, оларға да осы аспаптарды мен үйретім әрені. Сонда олар құдай бұйырса, менмен бірге сол концертке, менмен бірге шығады. Сол Қатонқарағайдың балылары. Көбіне қай аспапта ойнайтын шәкірттеріңіз келеді? Енді Қатонқарағай дегенде, мысалы, тарих бойынша негізі домбыра мекен емес. Негізі Сыбызғы мекені. Сондықтан бұрынан кәдімгі терең тарихы Қатонқарағайда ол Сыбызғы дегендей. Сондықтан біраз шәкірттерім бар. Кәдімгі халықаралық қандай фестивальдерге барған кезде кәзі бірінші, екінші орын алады да. Сондықтан
біржаннан ол енді 60 жылдарда кішкене ол сыбызғының өнері кішкене басылса да, бірақ қазір енді жаңғырту жағынан тағы да жұмыс істеп жатырмыз. Балдарым бар, сондықтан Құдайға шүкір өте жақсы. Сол менің қасымда жүретті балдар, сол мен бірге шығады сахнаға. Сондықтан мен соған ризамын. Сондықтан сыбызғы әрине бірінші аспап. Тағы да әрине аспап, мысалы, шаңғобыз деуге болады. Өйткені олды шаңғобыздың мекені деп айтуға болады, Катон. Катон-Қарағайдың. Өйткені негізі Катон-Қарағай ол Алтайдың жүрегі деген солай негізі болады айтуға. Оның үстінен алдымда, мысалы, аспап. Мынау кәдімгі аспап мүйіз. Таутекенің мүйізі. Таутекенің мүйізі. Кәдімгі Катон-Қарағайдың таутекенің мүйізі. Содан шығарған соғысындай аспапты да тағы да көрсетеміз. Кәдімгі духовой үлкен оркестрмен бірге әдейі шығарманмен жазып жатырмын. Сонда соны тыңдауға болады. Бұның дауысы қандай? Осы жерде ойнап бере аласыз ба? Болады, әрине. Әрине. Енді бұлай, біреу ойлайды, мынау мүйіз әшейін бе деп. Әшейін емес. Мынау кәдімгі музыкалық аспап. Тыңдаңыздар. Кәдімгі концерттің басында осы Катон-Қарағайдың дыбысы шығады, мүйізі. Бұл аспапты қалай жасайды? Мүйізді ортасынан оя ма, жоғалде қалай? Әрине, кішкене мұштық құсаған оятта, негізі қарапайым, әр аспап, мысалы, әр орындаушы орындаладығы болады. Мен де орындай алам ба бұны? Әрине, болады. Қараш өзің. Енді былай қарасаң, бір көзге қарағанда бір оңай сияқты бұл көрді. Ал көрек. Еріңізді кішкене қаттыла ұстасаңыз, үрлігіңізді. Мынау өте қиын екен, мынаған кәдімгідей диафрагмамен жұмыс істеу керек сияқты. Әрине, дұрыс, дұрыс. Сіз тура сездіңіз, диафрагмасыз дыбыс шықпайды. Диафрагмасыз дыбыс шықпайды, енді бір көзге қарағанда жай үрлей салуға болатын аспап сияқты сайып келген кезде олаймыз. Әрине, диафрагмамен жұмыс істеу керек сондықтан. Демек, өзі бұл аспап бұрынғыдан қолданылып келе жатқан аспап. Енді былай айтуға болғанда, ол сақ кезінде, ол осы қалай айтуға болады. Баяғыдағы, замандағы негізі аспап қой. Сақ дәуірінен бер келе жатыр деп айталамыз. Сақ кезіндегі, иә. Бұны енді сіз жаңа фольклор зерттеушісі деп танимыз, иә. Өзіңіз осындай аспапты ойнағанын зерттеп барып жасаттыңыз ба? Жоқ әлде бұл осы аспапты сізге дейін орындап жүргендер болды ма аспапты ойнағанын? Енді негізінде менің шәкірттерім бар ғой. Мысалы, осы кәдімгі бәрі білетін аспап, мысалы, аспап ансамбль Туран, мысалы, олар да қолданады. Оның үстінен мен өзім бұрынғы көне замандағы музыканы тыңдаған кезде, әсіресе мынау Ближний Восток орысша, қазақшасы қалай дейді? Шығыс елдер ғой, иә? Иә, шығыс елдерде. Сонда негізі аспап негізі сол жерде. Әсіресе мынау Сирия, Израиль кезіндегі солардың негізі оларда кәдімгі бұрыннан бастап әлі бар оларда. Осындай таутекенің мүйізін алып аспап жасайды. Енді таутеке ол Катон-Қарағайда таутеке бар. Сондықтан таутеке бар болғандықтан аспап бар деген сөз. Ол қазірде бар. Дыбысталуында өзгеріс бар ма? Мысалы жа айтып отырсыз ғой, Сирия елінде, шығыс елдеріндегі мемлекеттерде де әлі күнге дейін қолданылады, бұрыннан бері қолданылып келе жатыр деп. Бірақ Катон-Қарағайда жағы таутеке бар, ол жақта болмауы мүмкін, иә? Ал сол жақтағы аспап пен таутекенің мүйізінің арасындағы дыбысталуында айырмашылығы бар ма? Енді айырмашылығы, негізі айырмашылығы жоқ. Мүйіз ғой, негізі мүйіз. Бірақ әрине профессионалды музыкант құлақпен
тыңдаған кезде, былай, біз білеміз, мынау, анау жердікі дейді. Мысалы, мынау Алтайдың жері, Алтайдың дыбысы деп. Сондықтан, мынау негізі Алтайдың дыбысы негізі. Өйткені тау теке өзінде, оның үстінен Катонқарағайда аржағында, мысалы, алтын, не дейміз, алтын адам табылған, мысалы, е? Ол сол кездегі музыкалар қандай болған, қандай аспап болған. Мысалы, бір нені суретті көрген кезде, тура осындай мүйізбен шығады екен, қолды кәдің ұстағанан кезінде. Сондықтан, бір жаннан тарих та қайтада келіп жатыр. Сондықтан, осы мүйіз кәдімі аспап ретінде тыңдаңыздар. Енді жа айтып отырмыз ғой, жалпы білеміз, барша қазақ одан қала берді, бүкіл әлемде танып жүр өзіңізді, иә? Мульти аспапшы ретінде білеміз, бірнеше аспапта еркін ойнайтын музыкантсыз. Тағы қандай аспап ала келдіңіз студиямызға? Тағы да аспап, мысалы, шаңқобыз әрине. Шаңқобыздың шаңқобызда, мысалы, ол да Алтайдағы мекені негізі. Осы Алтайдың мысалы қасында қазақтан басқа мысалы алтайлықтар, туалықтар, монғолияқтар, мысалы біздің қазекенің Монғолиядағы қазақтарымыз бар, Қытайдағы қазақтар оларды да осы шаңқобызды өте жақсы орындайды да. Сонда негізі шаңқобыздың мекені деп айтуға болады негізінде. Шаңқобыз. Тыңдаңыздар. Қақшы шынымен де шаңқобыз бар, жалпы мынау дала дыбыстар ғой, Алтайдың. Көмей бар. Көмей де бар, иә, көмейді де қостыңыз, оны да естіп отырмыз. Енді жаңа бір жерлерінде аттың шабысын да естіп қалдым ғой. Тұлпар шабыты шығарма негізі. Тұлпар шабыты. Шығарманың аты осы ғой. Иә, кәдімгі шығарманың аты тұлпар шабыты деген. Керемет. Енді аға, көрермендерімізге құлақ қағыс болсын, жа 9 қыркүйек, мына Этноауылда өздеріңіздің концерттеріңізді бересіздер, іс-шаралар өтеді. Сол жерде орындайтын шығармалардың бір сыпырасын айта кетсеңіз. Енді басында мен әдейі 4-5 шығарма жаздым. Кәдімгі оркестрге, оркестрмен бірге өзім шығам, солист ретінде. Және фольклор ансамблімен бірге шығып, сонда өзім шығармам бабалар сазы орындалады.
Содан ар жағында кәдімгі оның ішінде де бірнеше шығармаларым ол диджеймен бірге. Сондықтан қазақ музыкасы ол тек бұрынғыда емес, ол қазіргі заманда бар. Олдық заманауи деп айтуға болады ғой. Өткені біз фольклор тек жасақ, ол да болмайды. Әр әлемге кәдімгі толық қазақ музыкасын көрсету керек. Сонда мен әр түрлі фольклорды түрде бір жағынан рокты көрсетемін, кішкене джаз көрсетемін. Және мынау қазіргі замандағы музыка кәдімгі қазақтар тыңдайтын кәдімгі. Өйткені әр әлем олардың кілті болу керек. Мысалы кейде фольклор концертке, мысалы, жарайды, 100-200-300 адам келсе, мысалы фольклорды болса, енді мысалы рок, онда кәдімгі мыңдап адам келеді. Сонда олардың қазақ музыкасын, я мен арқалы мысалы, мен өзім қазақпын ғой, жаным қазақ. Сондықтан бір жағынан аспап, бір жағынан қазақ музыкасын көрсетіп, кәдімгі қазіргі заманауи ретінде музыка, сонда бәрі қабылдайды, түсінеді. Енді шетелде де сізді танитындар көп деп жаңа айтып отырмыз, өзіңіздің көрермендеріңіз бар. Жалпы енді осы көшпенділер, бесінші көшпенділер ойындарына сіздің музыкаңызды, сіздің шығармашылығыңызды тыңдаймыз, келеміз деп жатқандар бар ма? Әрине, мен әдейі шақырған жолдастарым бар. Кәдімгі әлемнен деп айтуға болады. Бәрі келетінде мен білмеймін енді, бірақ көбісі келеді. Сондықтан мен ойлаймын, біздің жолдастарымыз бірге сахнаға кәдімгі әлемде шыққанбыз. Мысалы, башқұрлар келеді, саха якуттар келеді, тувалықтар, көмейшілер. Сондықтан қасымыздағы қырғыз бауырларымыз келеді дегендей. Сондықтан осы мен концертімде оларда қатысады. Мен олармен әдейі бір программын жасап отырмын. Сондықтан өте қызық концерт болады. Сондықтан 9-шы қыркүйекте келіңіздер менің концертіме. Қай жерде өтетінін тағы бір айтып өтсеңіз? Енді негізі Астана, 9-шы қыркүйек, этно ауылға Еділ Құсайыновтың концертіне келіңіздер. Бәрекелді. Аға, сізге шығармашылығыңызға өрлеу тілейміз, одан әрі дамый беріңіз, шәкірттеріңіз көп болсын, шығармашылық табыс тілейміз. Бүгін рахмет студиямызға келіп, жалпы алда өтетін осы үлкен шарадағы ойнайтын, я болмаса жағы тыңдарман тыңдайтын әуендеріңіздің бір сыпырасын айтып бергеніңізге, өзіңіздің жаңалығыңыз бар екен, бұл заманатта дискіңіз шыққан екен, Еуропада құттықтаймыз. Көрермендеріңіз көп болсын, барлығы сәттілікпен өте жоғары деңгейде өтсін деп тілейміз. Құрметті көрермен, тағы бір мәрте таныстырып өтейін. Студияда қонақта болған мульти аспапшы, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері еңбек ерен еңбегі үшін, еңбек сіңірген қайраткер, ерен еңбегі үшін медалінің иегері, композитор, орындаушы, фольклор зерттеуші Еділ Құсайынов болды. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар, қайраттарыңызға жұмасын.